Бәріңе сәлем. Баяда менде ескі слабый компьютер болған. Сол кезде мен 15 FPS пен Minecraft, 20 FPS пен GTA San Andreas ойнағанмын. Ал рабочий столда Amigo, Mail.ru, Avast тағы да сондай көп хернялар болды. Сол кезде Windows-та әдемі нагрузка жасамайтындай ыңғайлы қылуға болатынын білмедім. Капец тупой болыппын, пиздец. Сол кездегі Windows-ым осындай болса, қазір осындай. Енді осы қателігімді қайталамас үшін менің осы видеомды көр. Бүгінгі видеода Windows-ты әдемі нагрузка жасамайтындай ыңғайлы қыламыз. Ал мені баяғыдан көріп жүргендер осы канал музыкальный болғанын біледі. Соларға айтарым, мен енді музыкальный контент түсірмеймін, без обид. В общем, видео басталмастан бұрын каналға тіркеліп лайк басып тасташ. Енді видеоға кеттік, короче. Это переход, короче. Көп компьютер қолданушыларының Windows-тары осындай. Біз пустты ашамыз. Бірақ пустта керек емес заттармен шашылып жатады. Біз оның бәрін тазалаймыз. Сосын біз параметрға кіреміз, одан кейін персонализация деп басамыз, одан кейін пуск деп басамыз, одан кейін осы настройкаларды қойып шығамыз. Ал рабочий столда тұрған папкалардың бәрін мой компьютердегі любой файлға сақтаймыз. Бірінші жұмысымыз бітті. Енді біздің пуск деген панеліміз заттар салуға дайын. Панельге керекті затымызды салу үшін поискқа керекті затымызды іздеп табамыз. Одан кейін закрепить на начальном экране дегенді басамыз. Сөйтіп тек қана керекті файлдарымызбен ғана істейміз. Бірақ бұның бәрін істегеннен кейін пускта бәрі шатасып шашылып жатады. Сол үшін оны біз топқа бөліп қоямыз. Мысалы, мен сияқты видеос, монтаж, геймс деп бөлуге болады. Конечно, адем сияқты болып көрінеді, бірақ бұдан да адем қылып істеуге болады. Ол үшін біз қайтадан параметры, персонализация, пуск және де осы настройканы қосып қоямыз. Сосын біздің жұмыс істейтін панеліміз осындай болады. Бұл өте ыңғайлы. Араларыңда нахуя деп сұрайтындар болса, мен сендерге жауабым, бұл өте ыңғайлы. Рабочий столдағы бүкіл заттардың бәрін өшіреміз де, корзинаны очистить етеміз. Бағанағы панелімізді ыңғайлы деп санайтын болсаңдар, онда қатты қателесесіңдер, себебі бұдан да ыңғайлы қылып жасауға болады. Мысалы, біз бүйтеміз. Керекті программамызды мышканың оң жағымен басамыз да, изменить размер деген таңдаймыз. Сосын маленький деп таңдаймыз. Барлық иконкалардың бәрін кішкентай қылып шыққаннан кейін, бәрін дұрыстап орналастырамыз. Және де Windows-та ыңғайсыз және ұзақ фотоны ашатын фотография деген программа бар. Осы программа арқылы адамдар фотоларды ұзақ және де ыңғайсыз ашады. Осы программаны біз қазір басқа программаға ауыстырамыз. Осы видеоның астында ссылкаға кіріп, Picasa деген программаны жазып аламыз. Ол программа арқылы фотоны 1 секундта ашуға болады. Ол программаны жазғаннан кейін любой бір фотоны мышканың оң жағымен басамыз. Сол кезде открыть с помощью деген кнопканы басамыз. Одан кейін выбрать другое приложение деген басамыз. Сосын Picasa деп таңдаймыз. Сосын всегда использовать это приложение для открытия JPEG файлов дегенге галочканы қоямыз да окейді басамыз. Енді фотографияларды ашқан кезде уақытымызды 2-3 секундқа үнемдейміз. Келесі біз былай істейміз. Пустты ашамыз, параметрді басамыз, сосын персонализация дегенді басамыз, одан кейін цвета деген таңдаймыз. Выберите режим приложения по умолчанию дегенде темныйды таңдаймыз, және де выбор цвета элементов дегенге сары түсті таңдаймыз. Нахуя деген сұрақ тағы да болатын шығар. Біз компьютер сатып алған кезде Windows-та дефолтына көк түсті элементтер тұрады. Ал көк түс ол адамның көзіне зиян келтіретін түс болып келеді. Сондықтан түсті біз сарыға өзгерттік. Сары түс ол адамның көзіне көп нагрузка түсірмейді және де көзді ауыртпайды. Осының бәрін істеп біткеннен кейін біз поискқа Microsoft Store деп жазамыз. Сосын Microsoft Store-ға кіріп, Microsoft Store-дың поискына Valhaven деген программаны іздейміз. Және де ол программаны скачать етеміз. Бұл программа бесплатный, сондықтан қорықпай қойсаң болады. Бұл Valhaven деген приложение біздің рабочий столымызға әдемі фотолар тауып береді. Және сол фотоларды біз рабочий столға қоя аламыз. Кейбіреу сұрауы мүмкін, неге сен браузерден скачать ете салмадың? Оны скачать етіп жүрудің не қажеті бар деп сұрауы мүмкін. Бірақ мен жауап берейін. Бұл программа арқылы 1920 және 1080 разрешениеде фотоларды табу өте оңай және де бұл жерде өте көп. Және оны қондыру 1 секундты ғана алады. Оны қондыру үшін бір фотоны таңдаймыз. Set as деп басамыз. Одан кейін wallpaper деген басамыз. Одан кейін confirm деп басамыз. Келесі ыңғайлы және компьютерге нагрузка түсірмеуге көмектесетін программамыз ол Firework. Бұл программа YouTube, VK деген сияқты сайттарды приложениеге айналдырады. Үшінші рет нахуя деп сұрайтындар бар шығар. Соларға жауабым, бұл программа арқылы компьютерді нагрузка етпеуге болады. Себебі мысалы біз Google Chrome-ды ашатын болсақ, диспетчер задачтан көп памет алады. Ал Firework арқылы ашылған приложениялар соның 3-тен 1 бөлігін ғана алады. Сондықтан өте пайдалы программа. Соңда біз қандай нәтижеге жеттік? Біздің рабочий столымыз тап-таза болды және де ыңғайлы минималистичный. Ал пускта бүкіл өзімізге керекті программалардың бәрі бар. Және біз оларды қолданғымыз келсе пускты ашып қолданамыз. Және де осымен видеоны аяқтаймыз. Сен бірдеңке үйренді деп ойлаймын. Видео ұнаса каналға тіркеліп лайк басып қой. Давай, короче.